Алматы облысында орналасқан помологиялық бақтың ағаштарын белгісіз біреулер отап тастаған. Ұзақ жылдан бері тұрған зертханалық бақтың жасыл желегі шетінен кесіліп жатқанына жұрт наразы. Алайда ғылыми институт мамандары бұл ақпараттың шындыққа жанаспайтынын айтады. Мұнда түрлі жеміс ағаштарының сұрыптары зерттеліп, тәжірибе толық аяқталғаннан кейін көшеттерді колекционерлік баққа отырғызып, жаңа дендерді егуге дайындайды екен. Биыл ақпан айында жасыл желектердің тамырын алу жұмыстары жүргізіліп, енді топырақты тыңайту процесі басталады деп отыр. Келесі аптаның дүйсенбі күні бұл жер жыртылады, бұл жерге жоңышқа отырғызылады. Бұл айтқан кезде жерді байытуға, жоңышқа деген ауадағы азотты жинайды, енді оны бәрі біледі. 26 жылы бізде календарының планымен бұл жерге демонстрационы сат отырғызуға, бұл айтқан кезде жоспарымыз бар.